Алдағы уақытта мемлекеттік 65 актив жекенің қолына өтеді. Сатып алушыларға жекешелендіру шарттары жеңілдетілген. Мәселен, инвесторға нысанның бастапқы құны қымбат көрінсе, онда бекітілген баға қайта қаралады. Яғни кәсіпкерге меніңше қолайлы жағдай жасалмақ. Бұл ең алдымен шағын және орта бизнесмендерге түсетін пайда көлемін артуға мүмкіндік береді, дейді сарапшылар. 65 объектов. 65 нысан бұл Самұрық-Қазына қорының ірі компаниялары және бизнес позициясы тартымды бірқатар құрылымдар. Онда тек мүліктік кешендер ғана емес, дайын бизнестер де бар. Менің ойымша жекешелендіру бағдарламасы тек шетелден инвестиция тартып қана қоймай, өзімізде барды ұқсатуға да үлкен демеу болады.